Баршаңызға сәлем. Бүгін өте оңай әрі тез жасалынатын муравейник істейтін боламыз. Бізге керегі печенье. Печеньені алып дәл осылай видеодағыдай қылып уатып аламыз. Одан кейін ыдысыма саламыз уатылған печеньемізді. Үстіне вареный сгущенкамызды салып, жақсылап түріп, араластырып аламыз. Араласқан печеньеміздің бетін дәл осыны видеодағыдай қылып тегістеп, холодильникке 1-2 сағатқа қоямыз. Бетін жауып. Қатқан печеньеміздің бетіне ертіп шоколад құямыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.